25 мамыр күні Шымкент қаласында химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде зияткер түлек 2019 соңғы қоңырау салтанатты жиын өтті. Биыл оқу ордасы 4-ші түлегін қияға қанат қақтырып жатыр. Химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде бүгінде 700-ге жоқ оқушы білімдерімен сусындап жатыр. Биылғы оқу жылында 134 түлек мектепті тәмамдады. Олардың 20-сы шетелдік жоғарғы оқу орындарынан шақырту алып, 14-і Назарбаев университетін грантын жеңіп алды. Мектебіміздің жетістіктері жылдан жылға ұлғаюда. Мысалы, республикалық олимпиададан қазір бірнеше пәндерден қазақ тілі, Қазақстан тарихы, география пәндерінен жылда нәтиже көрсетуде. Биылғы жылы осы республикалық рейтинг бойынша біздің мектебіміз 25-ші орында болды. Ол дегеніміз 6 жылы тарихы бар мектеп үшін өте үлкен жетістік. Арайлым Мүсілімде жүрегі алып ұшқан түлектер қатарында ол үздік аттестат иегері атанған. Сонымен қатар Канададағы әлемдік топ 30 университетінің тізіміне енетін Торонто университетінің грантын жеңіп алған. Енді сол мемлекетте білім алатын болады. Аяулы мектебімізден қанат қағып алысқа көз тастап тұрмыз. Өте қатты толқыныстамыз. Себебі 6 жыл бойы оқыған осы мектептен бір сәтте қанат қағып болашақ өмірге аяққадам баспақшымыз. Барлық білім ұясында соңғы қоңырау соғылып, түлектер алтын ұясымен қоштасуда. Үлкен өмірге шыққалы отырған оқушыларға ата-аналар да ақ тілегін білдірді. Балаларды бір ерекше білім нәрімен сусындататын мектеп. Баланың ойы жоғары бағалау деңгейіне дейін тәрбиелейтін мектеп деп айта аламын. Бітіруші балаларға сәттілік тілеймін. Өздерінің жаңағы ең жоғарғы беделді жоғары оқу орындарына түсуіне тілектеспін. Толағай табыстар мен жеңісті күндерге толы болған оқу жылының қорытындысында қажырлы еңбегі еленген ұстаздар мен оқушылар марапатталып, кубоктар табыс етілді. Нұркен Күзірбаев, Абай Құралбаев, Нұржан Ақжол, Тұран Ньюс.